Сәлеметсіздер ме оқушылар? Алматы облысы Қарасай ауданы Жамбыл ауылындағы номер 2 орта мектебі. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз табиғи қышқылдар мен негіздер, индикаторлар. Номер 7 зертханалық тәжірибе ерітінділердің қышқылдық сілтілік ортасын анықтау. Номер 8 зертханалық тәжірибе хлорсутек қышқылының бейтараптану реакциясы. Оқу бағдарламасына сәйкес оқу мақсаттары. PASH шкаласы негізінде әмбебап индикаторды қолданып, сілтілер мен қышқылдарды анықтай алу. Антоциклдік заттарды қолдану мысалында қышқылдардың бейтараптануын түсіндіру. Сабақтың мақсаты. Үй тапсырмасын пысықтау мақсатында тізбек бойынша жауап әдісі арқылы сөйлемді толықтырыңыздар. Екінші тапсырма, бірнеше жауабы бар тесттік тапсырма, химиялық реакцияның анықтайсыздар. Бағалау, өзін-өзі бағалау әдісін қолданамыз. Жауабы. Зертханалық жұмыс номер 7. Ерітінділердің қышқылдық және сілтілік ортасын зерттеу. Реактивтермен таныстыратын болсам, натрий гидроксид ерітіндісі, фенолфталин, метил оранж, лакмус, тұз қышқылы, ас тұзы, су ерітіндісі немесе. Реакцияның жүру барысымен таныстыратын болсақ, сынауыққа 2 мл натрий гидроксид ерітіндісін құйып, үстіне 1-2 тамшы фенолфталинді тамызамыз. Фенолфталинді метил оранж, лакмус ерітінділерімен алмастырып, тәжірибені қайта жасап көреміз. Не байқалғанын байқаймыз. Екінші сынауыққа 2-3 мл енді тұз қышқылы ерітіндісін құямыз. Үстіне 1-2 тамшы метил оранж тамызамыз. Метил оранжды фенолфталин, лакмус әмбебап индикаторларымен алмастырамыз. Жұмысты бірнеше рет жүргіземіз. Не байқалды? Индикатор түсінің өзгеруін түсіндіреміз. Индикаторды байқалған өзгерістерді осы кестені дәптерлеріңізге сызып алып, байқалған құбылысты осы кестеге түсіресіздер. Бізде алынған алдымен тұз қышқылы ерітіндісі, қышқылдық орта, тұз қышқылы ерітіндісі алынды. Тұз қышқылы ерітіндісіне фенолфталин ерітіндісін араластырғанда, ол жерде ешқандай түсінің өзгеруі байқалмайды. Екінші ерітіндіміз, оған метил оранж ерітіндісін құйған кезде өздеріңіз байқап тұрсыздар, сары қызғылт түске өзгерді. Үшінші ерітіндімізге лакмус ерітіндісін әрекеттестіргенде қызғылт түс пайда болды. Ол қышқылдық орта бойынша. Ал енді сілтілік орта бойынша алатын болсақ, сілтілік ортада натрий гидроксиді ерітіндісі алынған. Ол жерде алдымен бірінші фенолфталин ерітіндісі, лакмус ерітіндісі, метил оранж ерітіндісі алынған. Фенолфталинде көк түске, натрий гидроксиді ерітіндісінде байқап тұрғандарыңыздай, бірінші фенолфталин ерітіндісі таңқурай түсте өзгерді. Екінші бізде метил оранж ерітіндісі сары түске өзгерді, ал лакмус ерітіндісі таңқурай түске өзгеріп тұр. Бұл жерден байқайтынымыз индикатордың қышқылдық және сілтілік ерітінділерге қалай әсер ететінін байқап тұрмыз. Ал енді 8-ші зертханалық жұмыс
хлорсутек қышқылының бейтараптану реакциясы. Қажетті реактивтер: хлорсутек тұз қышқылының ерітіндісі, натрий гидроксид ерітіндісі, фенофталин, индикатор қағазы. Сынауыққа 2-3 мл тұз қышқылын құйып, үстіне 1-2 тамшы фенофталин тамызамыз. Сынауықтағы ерітіндіні араластырып, үстіне натрий гидроксиді ерітіндісінің түсі өзгергенше тамызамыз. Өзгерісті түсіндіреміз. Бізге қажетті реактивтер: тұз қышқылы, бос стақан. Сонымен қоса бізде натрий гидроксиді болмағандықтан калий гидроксиді және фенофталин амбибап индикаторы. Бұл жерде алдымен сынауығымызға калий гидроксидін құйып алдық. Стаканға құйдым. Ал енді үстіне фенофталин ерітіндісін құямыз. Бізде сілтілік ортада калий гидроксиді сілті екенін білеміз. Негізі ол қызғылт түске өзгеріп тұр. Ал енді үстіне тұз қышқылы ерітіндісінің біраз бөлігін құятын болсақ, ол ерітіндіміз түсізденді. Демек, бұл жерде бейтараптану реакциясы жүрді деген сөз. Міне, ешқандай тұнба ештеңе түзілген жоқ, бізде ерітінді, түссіз ерітінді пайда болды. Бұл жердегі өзгеріс: тұз қышқылы сілтінің үстіне тұз қышқылы ерітіндісін құятын болсақ, ол жерде бейтарап реакция жүреді. Сондықтан реакциямыз, біздегі индикатор түсізденіп кетеді. Біз білеміз, фенофталин ерітіндісі бейтарап ортада түссіз ерітіндіге айланады. Сол бойынша өздеріңіздің түсінгендеріңізді дәптерге жазып, маған түсіріп жекеге жібересіздер. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.